Так, не істесем болады екен. Так, бір звондап отыр ма? Так, что-то танымайтын номер мынау. Так, алып көрейін. Алло. Айдар, жатам қалайсың? Так, кім бұл? Айдар, мен не бұға, ферма жедел бұға, танисың ба? Бұрынғы ауылдағы. Ферма емайт. Ема, жедел жатам қалайсың? Емайт, мен номерін қайдан алдым? Короче, жақта тауып алдым вообще, бірдей алып сол. Жатам ауылға қарай келсе бірдей болып отыр. Сен көмек керек болып отыр ауылға. Көмек керек болып отырсың ба? Так, емайт, ол ауылды ұмытып қалдым мен, қазір WhatsApp-қа адресін жіберіп жіберші. Так, емайт, жатам. Қазір барамын онда. Жақсы. Давай. Емайт, так, барлықтарыңызға сәлем достар, сіздермен бірге мен Айдар. Короче, достар, мендегі жаңа отқам ғой үйде. Короче, бұрынғы ауылымдағы не бармыз ферма жедел. Үй салдық, короче, мен де өзіме үй салған. Жеделге магазин сап бердім, өзіме магазин ашын деген ауылым бар еді. Прикинь, сол ауылдағы жедел, короче, хабарласып тұр ғой. Так, білем, ол ауыл қақпын барады еді. Қалдым мен. Так, сонда неқпен такси солайыншы. Так, ема шақша қалдым. Жолсы бұжалма, бірден салу керек еді неқа. Ана шет жақтан ұстап бітті ғой. Таксилерді қуат кішін жүрмей ма? Ауылға келдім ба? Қаншама айдан кейін келіп тұрмын бұл ауылға. Жеделде жүрға, жатам. Так, достар, келдік ауылға, жатам қалайсыңдар? Жатам, жеде қалайсыңдар? Жедел, жатам қалайсың? Айдар? Так, жатам, жеде қалайсың? Фермер, звондадың ғой ма? Айдар, қалайсың? Жатам, ассалаумағалейкум. Алейкум, жақсы өздерің, қалайсыңдар? Так, жат үй. О, не болған? Так, үйім қайда мен? Так. Короче, бір зат болып қалды. Сен кеткенде кеше, бандиттар бар ғой, келді бізді жарып кетті. Бізді дегенде мен магазин жарып кетті, сенің магазинді үйінді жарып кетті. Бүкіл заттың бәрі жарып кетті. Біз деген кеге алмай жатырық, сол сен шақырдық қой, жөндеп беш деп қайтап жерлерді магазин ашып бересің деп. Жөндеп беш по-братски да, жөнде алмай жатырық біз. Олар қома неғып? Креатив бар еді, как раз. Достар, қараңдарынан жарып тағым ғой бәрін. Кузнецаға теспен екен бірақ. Так, неғып креатканы жарып таған, анан бәрін жөндеу керек қой. Ана үйдің жарты дедік қоған? Үйдің жарты жоқ. Ана жедел магазин қараңдар. Жедел магазин жоқ. Бәлін. Достар, не болған үшін ауылға? Жарып кетті дейм, Так, қаз. Так. Жедел. Жедел. Так. Короче. Так. Не ғой? Ана жерді жөндегенде бұлай. Бұлар айтқан жоқ қой, не үшін жарып кетті? Бұлай мен естідім ғой, мен де ақша бердім, анамна деп. Бандит құсап не істеп ақша сұрады, бірақ жарып кетемін деп өртеп кетемін деді ол айтпақшы. Бірақ жарып кетемін деп ештен айтпаған сияқты еді, негізі. Магазинде үйлердің бәрін жарып тастаған, кек алу керек олардан, конкретно. Сол ғой, кек алу керек олардан. Олай деп бізді құлдырып кетеді. Бірақ біз білеміз оларды қайқа кеткенін. Давай, істеген жөндеп те осы жерді. Достар, көріп біздер ана, не нау енді? Бұлай жасауға да бола ма енді? Так, жедел жатам. Мына жерге не болғанын сен көрдің бе бұлай? Көрген жоқпын. Просто, короче, жарып кеткен қандай. Жерді асты динамит қойып, короче, істепші. Редстоунмен ұзаққа қойып, короче, жарып жіберген. Неміз оларды көрген де жоқпыз, даже олар примерно соларды ойлап отыр енді. Жарып кеткен енді, соларға да бізге тиісіп жүрді. Білем енді, кім екені, грифер ба, не басқа бір ба, жаңа бандиттер ба. Блин, мына жер жөндеуді тише, жерлерді алып қазір жөндеп те енді. Жер кетіп қалдым, жерлерді алайық. Жол кетіп жатқан
мына жерді шелесе жатыр. Мына жерін бәрін алып, мына жөндеу керек еді. Мына үйдің жартысы кетіп қалған мына аяқты вообще жоқ қылып жіберген еді. Блин. Жақсында білем, бір жөндеп өтпей жүрмін мынаны видеода. Так. Жақсында жөндейміз. Кері айтқанда бастап тағайын моя тупойлар. Так. Істесек болады достар, осы үшін лайк басып тіркеліп отырайын енді. Мен былай болады деп ойлаған жоқпын достар. Мен кәдімгідей өзім келіп, андай ауылда үйіме қазір барам ғой деп ше. Мен ана неде короче көшіп келген ауылымда новый үй салғанша аяқта не жоқ. Өзімнің былай жеке үйім жоқ та, жаңағыдай квартира сақтап қойған болатынмын, яғни шетелдерге былай бизнес болсын да келсін, ұйықтасын деп үшін үй көп болсын деп. Бірақ неққа мынандай болады деп ойлаған жоқпын вообще. Еще магазин болды, ақшалар походу жүрмей жатты. Так, қазір шетелден бірден сұрап қояйыншы, походу ақша негізі тапты екен. Так, жетел что там қалайсың? Қалайсың деп қойған. Саған магазин бар еді, сол магазиннен бірден ақша таптың ба көп? Ақша тапқанда шетелдер бәрі кетіп қалды ғой ауылдан. Ауылда үш-ақ шетел болып қалды. Ана үйді жартысы кетіп қалған шетел бар ғой. Сол қалды. Мен қасында да шетел жүр, сол қалды. Ана жақтан торговый шетел жүр. Кетіп қалады ғой по-любому. Үшеуміз ғана қалдық енді ауылда. Бүкілі кетіп қалды. Ауыл жартылағаннан кейін, ауыл жартылағаннан кейін сол енді бір түрлі еще магазин жартылады еще. Сен де ақша тапқан жоқсың ба? Ақша таптым былай, бірақ та жерлер жөндетуге жетпейді сияқты что-то. Өйткені сол сен кеткеннен кейін барып ісін жарды ғой сол ауылда. Так, жақсы онда шетел. Так, не істесек болады енді бұл ауылда? Так, достар, короче, мен білмеймін енді не істеймін мына жақта ше. Айдар, ата кеш. Не болды? Так, шетел шақырып отыр. Так, что там? Аға, жақта телефон жатыр, прикинь. Что за телефон? Так, не? Так, емай достар, қандай телефонда болдық? Сендердікі емес па? Жоқ. Походу оны бандиттердікі сияқты ғой. Жарып кеткен адамдардікі сияқты, походу бізде ондай телефон жоқ, сенікі сияқты ғой. Ондай ма? По идее, осының телефоннан басқа не телефон жоқ сияқты. Так, алып көрген де қазір. Так, пароль, білейін достар, пароль болса бұл тағы қора болады. Так, ой. Ашым достар, міне телефон мен қолымда тұр, қазір осыны қарап көру керек енді. Үйге барып жақсы жетеді. Так, мына кузницада не бар екен? Так, короче, мен кузница қалып отыр екен. Так, е-мая. Кузница шіріп кеткен ба не? Мана, вообще сынып қалған ғой, аяқта шөптер басып кеткен ба? Паутина шығып кеткен ғой, е-мая. Мен келмеген. Мына кузница вообще ешкім тазаламаған сияқты ғой. Бірақ кімге керек мен кузница? Так, түсіп қалдым мына паутина. Так, мына неде бар екен? Мәні морковтарда бар, 2 жыл ғой. Бір өшіріп кеткен, так, нормально ма? Так, картоп, морковтар, нормально сияқты ғой. Так, тұра берсін онда. Так, достар, мен еще камерамда қойдым. Жақсы, мына телефонда онда отырып, мынаның ішіне ретке келтіріп. Так, нарысында тұтау керек еді ше. Қазір онда сындырарым артынан. Так, мана бір тұрып тұр ше. Так, жақсы, үйіні түзерім онда. Телефон достар бізге тексеру керек. Өйткені бұл телефон бандиттерді қолы мүмкін бір жағынан. Кішкене болсын бізге информация беру мүмкін бұл телефон. Так, жақсы достар. Келесі видеоларда осы телефонмен біз деген жұмыс істеп көретін боламыз. Видеоны көргеніңізге рахмет. Тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Сау болыңыздар.